тапсырмалар бөлігінде бізде келесі тапсырмалар берілген. Бірінші тапсырма баскетбол ойыны жобасын дайындау. Баскетбол ойыны 4 кезеңнен тұрады дейді. Енгізілу мәліметі ретінде әр кезеңде командалар жинаған ұпай санын көрсететін, а және бүтін сандар берілген. Екі команда арасындағы ойынның нәтижесіне қарай ойын жеңімпазын анықтайтын жоба жаса. Ойын нәтижесі ретінде бірінші команда, екінші команда және немесе тең ойын сөздер жауапқа береді. Қарап тұрғандарыңызда бізде мысал берілген. Бірнеше раундтарда 26, 17, 13, 15, 19, 11 және 14, 16 деген бізде командалардың жеңістері берілген. Сәйкесінше бұл жерде бірінші команда ұтты деген, яғни беріліп тұр, иә, нәтижеге шығу керек. Ол қалай табылды? Бұл жерде бізде мысалға бірінші команданың сандары, ұпай сандары қосылды да, екінші команданың ұпай сандары қосылып, сол екеуі өзара салыстырылды. Сәйкесінше соған сай бірінші команда ұтты деген бізде жауап шықты экранға. Енді қараңыздар. Амалдарды орындау жобасы, екінші жоба. Осы тапсырманы орындауды мен қазір Лазарусты қолданбаймын. Бірден Питонда көрсетемін. Кейін тағы да видео снимай кетіп, оны Лазарусты жасау жолын көрсетемін. Бүгін есептің жалпы шығу жолын Питон ортасында көрсетемін. Және онлайн ГДБ-ні қолданамын. Жалпы естеріңізде болсын, кез келген есепті бірнеше тәсілмен шығаруға болады. Менің шығарған тәсілім сіздерге сәйкес келмеуі мүмкін, сіздер басқаша ойлап, басқаша шығаруыңыз мүмкін. Мен бүгінгі сабақта шығару жолын көрсетемін. Егер де сіздер мен қолданған циклды қолданбай немесе енгізуді басқаша ұйымдастыратын болсаңыздар, ол қате болып есептелмейді. Және олай шығару басқа жолдарын білуге өте дұрыс болып табылады. Енді қараңыздар, есепте жаңа бізге екі команданы беру керек, және әр екі команданың ұпай сандарын енгізу керек болатынбыз. Сондықтан біз мынандай нәрсені жасаймыз. Яғни мен екі айнымалын ұйымдастырамын. Бұл менде А және Б айнымалар болады. Бірден, бір жолда мен оны жазып кетемін. Мэпті қолданамын. Int үтір арқылы input. Яғни енгізілген мәлімет дерек бізде. Білеміз, е, бірден STR болатын, строковый тип. Сондықтан біз оны алдымен алмастырып аламыз, интқа содан кейін ғана қолданамыз. Және точка сплит деп жазамыз. Сплитті бір қатарда жазу үшін, яғни бір қатарда екі санды жазу үшін біз сплитті қолданамыз. Енді қараңыздар, мына инпуттың ішіне мен қазір мәтін жазып қоямын. Бұны орысша жазамын, өйткені онлайн ГДБ бізде мына жерде жауап шыққан кезде қазақша әріптер түсінбейді, ол иероглифтермен шығып кетеді, сондықтан бірден тексті мен орыс тілінде жазып кетемін. Жалпы түсінікті болады деп ойлаймын. Немесе кириллицамен жазайын, тек қазақ сөздерін, қазақша әріптерді қолданбайын. Ұпай сандарын жазыңыз. Мысалға, ұпай сандарын жазыңыз. Мен қазақша әріптерді қолданбаймын, өйткені оны түсінбейді онлайн ГДБ. Мына жерге былай жазайық. Әр команданың ұпай санын жазыңыз. Мен көбіне орысша жазамын, өйткені мен қазақша көріп тұрсыздар ғой, бұл дұрыс емес негізі былай жазған. Ал қазақша әріптермен жазсақ, оны түсінбейді онлайн ГДБ, сондықтан ол төменде иероглифтер болып сізге түсініксіз болады. Сол болмас үшін бұны негізі дұрысы ағылшын әріптермен немесе орысша текстпен жазған дұрыс болады. Енді қараңыздар, мен АБ деген екі айнымалын ұйымдастырдым, және бұлар маған жаңағы әр команданың әр этаптағы, әр кезеңдегі ұпай сандарын жазуға мүмкіншілік береді. Сонымен қатар мен екі тағы айнымал ұйымдастырамын. Бұл S1 және S2 деген айнымал болсын. Бұларды қатар жазып қойсаңыздар болады. Теңдеп және значениесін жазуға болады. Немесе бұл сіздерге қиын болса, түсініксіздеу болса, S1 тең 0 деп жеке значениесін жазасыз, сол сияқты тең 0 деп екіншінің значениесін жазасыз. Енді қараңыздар, әр енгізілген санды өзара қосу үшін және өзара салыстыру үшін мен циклды қолданамын. Және тағы бір мән беретін нәрсе, қараңыздар, мына жерде бізде айтқан, е, командалар А деген және Б деген айнымалардың мәндері 0 мен 100-дің арасында, одан аспауы керек.
Сондықтан біз осы шартты да ескеру керекпіз. Ол үшін мен, мысалға, өзімнің циклым жазам. Мен for-ды қолдандым. I in range. Бұл жерде бізде, мысалға, 4 деп қойып, 4 рет енгізу керек. Есептің шартында, шартында емес, жалпы нәтижесінде 4 рет көрсетілген екен. Сондықтан 4 рет деп алсақ болады. 3 деп қойсақ та болады. Яғни бірнеше, қанша кезең болады, соған сәйкесінше. Содан кейін циклдың соңына қос нүкте қоям және жаңа шартты жазам. А деген айнымалының мәні кіші не тең, яғни үлкен не тең 0-ден, сонымен қатар кіші не тең 100-ден. Осы аралықта болу керек. End деген и дегенді білдіреді. 0-ды жаңағы B айнымалысында бізде осы екі аралықта болды. 0-ден үлкен немесе тең, кіші немесе тең 100-ден. Міне осы аралықта болатын болса, жаңағы енгізілген сандар. Онда мен ол екеуіне қайтадан мән бере аламын. A, B, тең map, int, запятая, input, яғни мәнді енгізу береге. Және сонымен қатар бірден осы жерде тағы да split қолданам. Өйткені мен айтқандай, мен мына жерде не істеймін. Екеуінің мәнін бір қатарда беремін. Enter арқылы жазбаймын, екеуін бір қатарда жазу керекпін. Енді қараңыздар, осы әрбір элемент бізде S1-ге қосылады. S1-іміз 0, қосылады A-ға. Яғни бірінші A, бірінші команданың мәні, содан кейін екінші команданың мәні есептейтін ол S2 болады. Яғни S2 қосылған A-ға. Бұл жерде не орындалып тұр? S1-ге. S1-ді 0 деп алдық, бұл сумма, я басында кез келген санды 0-ге қосатын болсақ, сол санның өзі алынады. Яғни бірінші ұпай санын енгізгенде, сол санды S1-ге меншіктеп алу керекпіз. Ол үшін бізде қосу амалы орындалу керек. И әр қайсысы, каждый раз, каждый ұпайын қосқан сайын, яғни S1-дің мәні бірінші 0-ге тең болды ғой. Екінші, ой, 0-ге деп қой, бірінші А-ның мәніне тең болды. Тура сол ретпен екіншісі де қосылады, үшіншісінде қосылады 4 рет па, значит 4 рет қосылады да, оның бәрі S1-ге жазылады нәтижесі. Тура сол сияқты мына жерде B. B айнымалысының мәні S2-ге меншіктеледі. Міне екеуін тауып алдық, суммасын, яғни барлық ұпайлардың қосындысын тауып алдық. Енді келесі ретте біз тек шарт болады бізде. Шартымыз, егер де осы екеуінің қайсысы үлкен, сол бізде жеңді дегенді табу керекпіз. Ол үшін S1 үлкен болса S2-ден, бізде басқа шарт берілмеген, вроде олай болса print дейміз да, жаңағы бірінші команда жеңді деп жазамыз. Так, былай болсын. Команда, тағы да мен айтып кетем. Орыс әріптерін қолданып жазамын, өйткені қазақшаны түсінбейді. Екінші, енді қараңыздар. Егер де бұл шарт орындалмаса, егер S1 үлкен болмаса, бірінші команданың ұпайлар саны екінші команданың ұпайлар санынан кіші болатын болса, ол жерде мен шартты жазбаймын, бірден else-ті қолдана саламын. Әйтпесе деймін де, осы жерде print деп және екінші команда жеңді деп жазылады. Мына строканы көшіріп ала саламын және control-ны қойып, мына жерде екінші команда жеңді дей саламыз. Енді қараңыздар, кодты бір тексеріп шығайық. Қате жоқ сияқты, run-ды басамыз, тексереміз. Бұл жерде біріншіде бізде әр команданың ұпай сандарын жазыңыз деп шықты. Қараңыздар, берілген сандарды енгізейік. Біздің есебімізде 26-17 деген, 13-15 деген, 19-11 деген. Жақсы осы сандарды енгізіп көрейік. Олай болса, міне жазамыз 26. Бір жолға жазам дедім, яғни пробелді қойдым да 17 деп жазам. Бірінші кезеңнің 30-тарын жаздым, екінші кезеңнің 13-15 деп тұр. Келесі 19-11 деді. Және 14-16 деді. Қараңыздар, бізде бірінші команданың ұтыс сандары, екінші команданың ұтыс сандарынан көбірек. Сондықтан бізде Enter-ді басқанда бірінші команда жеңді деген мәлімет шығу керек. Қараңыздар, міне бірінші команда жеңді. Ал егер де біз екінші командаға көбірек берсек, мысалға 3-5, 2-3, 2-4, және 1-2 деген. Олай болса екінші команда жеңді деген сапшен шығады. Міне, есебіміз дұрыс, тұру осы ретпен шығарамыз. Барлығы дұрыс жасалды және есептің коды осы түрде болады. Өздеріңізге жазып алсаңыз болады. Лазарус-та әрине сәл өзгешерек, бұны кейінірек көрсетем тағы басқа видеода.
Бүгінгі видеода мені баскетбол жобасын құрылды, яғни есебінің питон тіліндегі шешімі осы түрде болады. Олай болса, келесі тапсырмамызға өтейік. Амалдарды орындау жобасы дейді. Б сандары және олардың орындау тиіс амалдар таңбасы берілген. Мысалы, қосу азайту, бөлу, көбейту берілген амал түріне қарап, А және Б сандарынан сомалардың бірін орындайтын жоба дайында дейді. Мысалы, 7-ге 9 қосу керек болса, 16 деп нәтижесін шығару керек. 4-ге 10-ды көбейтсек, 40 дейді. Жалпы бұл есеп оңай деп ойлаймын. Бұл жерде цикл ешнәрсе қажет емес. Тек есепті орындау барысында бізге ифті қолдансақ жеткілікті деп ойлаймын. Яғни шашт оператор қолданылады бұл жерде. Ветвеление дейді, яғни тармақталуды қолдансақ жеткілікті. Олай болса қараңыздар. Бұл жерде не істейміз? Бізде амалдар берілген. Сол амалдарға сәйкес орындаймыз. Не нәрсені орындаймыз? Яғни, сәйкес амалды. Менің түсінігім бойынша бұл жерде бізде қандай символды көрсетеміз, соны енгізу керек болып тұр ғой. Қайтадан есептің шартын бір қарайықшы. Амалдарды орындау жобасы дейді. А, Б сандары және олардың орындауға тиіс амалдар таңбасы берілген. Яғни осы таңбаларды берген кезде мен шартқа жазам ғой, мына жерде егер де плюс деген болса, екеуін қосып беру керек, егер де азайту болса, онда екеуін азайту керек, бірінші саннан екінші санды бөлу болса, бөлу орындау керек, деген сияқты осылай соны орындап шығу керек. Тапсырма бұл жерде өте оңай. Питонға өтейік бірден. Екі сан берілген абы дедік. Жаңағы а және байының оларын алайық. Өзі үлкен санмен берілген. Сондықтан осылай аламыз да. Қараңыздар. Int input дейм. Бұл жерде екеуін бірге бір жерге енгізуін міндетті емес. Сондықтан бұл жерде мен бұлай жазасылым. А тембі дейм да. Ctrl C. Көшімесін әжір қойын. Яғни амен бұған мән берем. Екеуіне мән беремін. Және де есепте тез таңбалар тама берілген. Берілген амал түріне қарап орындау керек. Олай болса бұлай жасаймыз. Қараңыздар. Бұл есепті шығару барысында шарт болады. Менде бірден шартты операторды қолданым. Егер бір айнымалы алайын, бұл жерде мен оған жаңағы символды беріп тұрамын ғой. Сол кезде сол символ егерде қосу болса қосуды орындап беру керек, азайту болса азайтуды орындап беру керек қой. Олай болса егер C, яғни берілген символ осы болатын болса, онда принтке бұлай шығарамыз. Принтке бұлай жазасыламыз бірден. А қосу бұл деп. Осы амалдар бізде қайталанады. Яғни егерде мына жерде азайту болса азайту деген сияқты. Олай болса, мына жерге жазамыз. Егер С тең болса, азайту. Онда print. Мына жерде толығымен жазсақ болады. Мысалы, А минус Б тең деген сияқты. Есеп әдемі түсінікті болу үшін. Егер қажет емес десеңіздер, онда қысқартылған түрімен жазсаңыздар болады. Қысқартылған түрім бірінші түрі. Енді осыларды мен қайта-қайта жазбай көшірмесін ала салайын. Мына жерде бөлуді орындасын. Мына жерде көбейтуді орындасын. Есептің шартында берілген бойынша. Мыналар тек түзету шығын. Қажетінше. Жерде көбейту. Сәйкесінше аны бұға бөледі. Және көбейтеді. Ешқандай шарт жоқ бөлді. Сондықтан, мына жерге қосу бұл деп бәрі бірдей болсын, жаза салайық.
істеймін. Акусуба. Так, бернулан дайдын жоба дайында. Я ешканда шарт жоу екен. Олай болса, яғни, құса орындаймыз. Вроде есеп дұрыс. Біз А мен баға мән береміз, және ЦГА мән береміз. Және А мен баға мәнді бір жолда бермейміз, ендер арқылы береміз. А-ның мәні мысалға 5 болса, Б-ның мәні 2 болатын болса, так, кешірерсіздер, мына жерде Б тең деп жазудың кеттім, сондықтан А деп шықтыр, оны кейін түзе саламыз. Енді қараңыздар, ЦГА мен мынанда символды берем, плюс деп. Сонда екеуін қосатта маған А плюс Б тең жеті деп мені берді. Мына жерде егер де мен 5 қосу 2 тең жеті дегенді көргім келсе, онда мына жерде кіші сәл өзгертіп жазуға болады. Ол қиын емес, в принципе. Мына жерде Б болды, және мысалға бөлуді көрейік. А тең 5 болса, Б тең 2 болса, 2,5 шығу керек. Міне біз символды бердік. Сәйкесінше, міне А бөлігіз 2,5. 5 текке бөлсек, шынымен де 2,5. Бұл есепте өте оңай. Шешімі, яғни код, міне мұна түрде толығымен жазбасаңыздар болады. Егер де сіздер басқа әдіспен шығарсаңыздар, комментарийге жазып кетіңіздер. Есеп түсінікті деп ойлаймын. Түсінбесеңіздер, сұрақтарыңызды комментарийге қойыңыздар. Каналда видеолар өте жиі шығып тұрады жаңа есептер, сондықтан каналға тіркеліп, міндетті түрде қоңырау шалып бас қойсаңыздар болады, өйткені келесі шыққан видеоны өткізіп алмас үшін. Және де видео ұнап жатса, лайк басуды ұмытпаңыздар.